Арма ардақты ағайын, бұл тікелей эфирдегі дәрігер кеңесі хабары. Біз бүгін байқағандарыңыздай LED экран арқылы жұмыс жасаймыз, себебі дәл қазіргі кезеңде практикада жұмысты өте маңызды. Алдымен бүгінгі тікелей эфирдің қонағымен таныстырайын, ол кардиолог дәрігер Жәлелдинова Баян Құсайынқызы. Адамның моторы жүрек дейміз, сондықтан бүгінгі эфирге кардиолог дәрігерді шақырып отырмыз. Құрметті көрермен, біз сондай-ақ тікелей эфирде жұмыс жасайтын болғандықтан экранның төменгі жағында нөмірлер бар, және де WhatsApp желісі жұмыс жасайды, сол арқылы хабарлама қалдыруларыңызға болады. Қазір пневмонияның өршіп тұрған кезі, сондықтан үй жағдайында қандай жаттығулар жасаған дұрыс? Баян ханымның арнайы біздің арна үшін түсірілген бірнеше бейнесі бар, соларға назар салайық. Алдымен алғашқы бейне. Здравствуйте всем! Хотелось бы вам показать основные упражнения при пневмонии. Это могут делать самостоятельно дома, также и в стационаре в больнице. Положение ложи. Нужно лечь желательно ровно. Положите руки, значит, одну руку на живот, вторую руку на грудную клетку. Так как у основного человека два типа дыхания, это грудной и брюшной. В здоровом состоянии человек дышит в основном грудной клеткой, то есть грудью. Это наглядно видно, когда вы желательно при пневмонии именно брюшным животом. Делаем вдох носом, выдох через рот. Не спеша, делайте это спокойно, не торопясь. Второе упражнение мы делаем в положении лежа. Руки вдоль туловища. На вдохе нужно поднять руки над головой. При опускании рук делать надо выдох ртом. Тыныс алу жолдарына жасалатын бұндай жаттығуларды асықпай, әрі терең тыныс алу арқылы жасалу керек екен. Дәл қазіргі кезеңде ауырмау үшін, тіпті ауырған күннің өзінде оны жеңіл өткізу үшін екі-ақ нәрсені ескерген жөн екен. Дәрігер мамандар сондай кеңес береді. Біріншісі ол иммунитет, екіншісі өкпе. Міндетті түрде күніне 1-2 сағат таза ауада жүру керек. Бұл жерде ескеретін жағдай, сіз жай ғана таза ауада жүріңіз, ал оны жүгіріп, өкпеге одан арман жаңағы салмақ салмауыңыз керек. Ал екінші жағдай, ол иммунитетті көтеру үшін, ол жеміс-жидек пен және де көкөністерді көбірек жеу керек. Басты ескеретін екі-ақ жағдайды айтып отыр дәрігерлер, сондықтан ескерулеріңізді сұраймыз. Бұл енді аурудың алдын алуға арналған кеңестеріміз ғой. Енді ауырып жазылған адамдарға қандай кеңес береді? Себебі ауырмай тұрған адамдардың өзі бірнеше жаңағындай жаттығуларды жасауына болады, ал аурудан жазылған адамдарға қандай кеңес береміз? Экранға қарайық. Упражнение нужно, необходимо делать лицам старшего возраста, переболевшим пневмонией или бронхолегочные заболевания на стадии долечивания, скажем так, уже стадии выздоровления. Это упражнение берется обычный одноразовый шприц, убирается игла, убирается поршень. Желательно брать 5-10-граммовый шприц. При этом широкую часть мы ложим в рот, узкой части мы должны снаружи держать. Делаем вдох носом, выдох ртом. Делается это все не спеша, делается это в спокойном состоянии.
в 3-4 приема, затем отдыхать. И так делать нужно в 3-4 раза с отдыхом. Показываю. Вдох носом, выдох ртом. Бұл қарапайым шприц арқылы жасалатын жаттығулар болған. Дәл қазіргі кезеңде адамдарға керек басты нәрсе ол үрейге бой алдырмау керек, сабырлықты сақтау керек. Және де дұрыс тыныс ала білуді үйрену керек. Енді дұрыс тыныс ала білуді үйрену дегеніміз құлағыңызға түрпідей тиюі мүмкін, бірақ дегенмен біз әдетте демалған кезімізде біздің өкпеміздің жоғарғы және төменгі бөлігі баяу жұмыс жасайды екен. Сондықтан да біз оның баяулығын арттыруымыз керек екен қазіргі кезеңде. Ал мына келесі біздің жасайтын жаттығуымыз соны көрсетеді. Тағы бір видеоға назар салайық. Кез келген орындықты алып, жайғасуларыңызға болады. Жаттығуды бірлесе жасайық. Следующее упражнение делаем. Разводим руки в стороны. Делаем вдох носом. Собираем руки. Выдох глубоко. Делаем выдох спокойно. Вдох носом. Құшағыңызды кеңге жаясыз. Деміңізді ішке тартып аласыз. Өз-өзіңізді құшақтаған кезде демді шығарыз. Следующее упражнение. Также положение сидя мы выполняем. Вдох. Руку отводим назад. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Носом. Выдох ртом. Деміңізді ішке тартасыз да, қолыңызды төмен түсірген кезде. Такое упражнение делаем несколько раз и дышим спокойно. Задерживаемся, отдыхаем. В воздухе мы можем, значит, делать упражнение следующее. Ногами делаем вперед, пяточкой выводим носочек к себе. Пяточка выводит носочек к себе. Это общее укрепляющее упражнение, которое необходимо делать для того, чтобы кровеносные сосуды были в движении. Я хочу показать вам следующее упражнение при лечении бронхолегочных заболеваний. Значит, нужно необходимо сесть на стул, упереться спинкой. Нужно сделать вдох и выдох, значит, вдох носом, выдох ртом. Поднимаем руки вверх, делаем вдох глубокий, спокойно. Выдох. Артқа қарай шалқайған кезде демаламыз да, қолымызды алдыға қарай алып келген кезде демаламыз. Байқағандарыңыздай осындай қарапайым ғана қолды аяққа арналған қарапайым ғана жаттығулар біздің жаңа тыныс алу жолдарымыздағы процесті біршама жеңілдетеді екен. Құрметті көрермен, жалпы қалай ойлайсыздар, бізге тыныс алу үшін не қажет? Осы сұраққа ойша бір жауап қарастырып көріңіздерші. Бала күндеріңізде естеріңізде болар, біз солай ойнайтынбыз. Кім көп уақыт, ұзақ уақыт демалалмай тұрады деп, ішімізге демімізді тартып алып, демалмай тұрып ойнайтын едік қой, естеріңізде ма? Ресми деректерге сүйенсек, жалпы әр біреуіміз күніне 20 мың рет, жылына 8 миллион рет тыныс алады екенбіз. Сенесіздер ме? Бұған біз аса мән бере қоймаймыз, бірақ минутына 12-20 рет тыныстайды екен жалпы адам баласы. Демек, тыныс алу арқылы біз қайтеміз өмір сүреміз, е? Солай ғой. Ал тыныс алуға аяқ қолдың да көмегі бар екен білесіздер ме? Біздің келесі жаттығуымыз соны көрсетеді. Тағы да екранға назар салайық, және де мүмкіндік болса, бірге
қайталайық. Это упражнение выполняется в положении сидя. Необходимо правое плечо опустить, при этом поднять левое колено вверх. Аяқтарыңызды. Оң аяқ, сол аяқ деп көтеріп отырасыздар. Точно так же противоположной стороной. Левое плечо опускаем, правое поднимаем колено. При этом надо совмещать с актом дыхания. Выдох носом, выдох, опускаем грудную клетку. Демімізді ішке қарай тартып аламыз да, сол аяқпен оң аяқты, оң иықты иелеміз. Следующее упражнение выполняем в положении сидя. Нужно сделать повороты влево и вправо. При этом дыхание остается носовое, выдыхаем ртом. Помогаем руками. Берем правой ладони, обхватываем левый локоть и совершаем повороты. Вдохнули носом. Выполняем положение сидя. Необходимо пальцы рук положить на плечи. Делать будем круговые движения плеча и локтя. При вдохе делаем руки, отводим максимально назад круговым движением. Выдох обратно в исходное положение. Это упражнение можно выполнять как сидя, так и стоя. Я выполню его стоя. Значит, нужно взять руки в замок, убрать за затылок, сделать вдох носом, выдох ртом. Все упражнения нужно делать медленно и не спеша. Необходимо при этом останавливаться и делать отдых. Рекомендуется делать упражнения по 2-3 упражнения, затем небольшой отдых. Құрметті көрермен, бүгінгі жаттығуларымыз сіздердің кәделеріңізге жарасын деген ниеттеміз. Ең бастысы, жаңа дәрігер айтқандай, әрбір жаттығуды асықпай, және де күніне 2-3 рет қана қайталау керек. Ал мен өздеріңізбен алдағы ертеңгі эфирде қайта жолығам. Егер қояр сауалдарыңыз болса, және де денсаулықтарыңызға алаңдатқан пікірлеріңіз болса, бізге WhatsApp желісімен экранның төменгі жағында көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Біз алдағы бағдарламада сіздерді толғандырған сауалдарға жауап іздеуге тырысамыз. Амандықта жүздесейік.